Хей, бірінші Санчо. Бүгін біз дейтін, яғни алдыңғы мен комментарияда айтқандай, мен дейтін деген мен 10 күнге, яғни 2 аптаға жоғалып кететінімді айтамын. Достар, вообще мен дейтін 10 күндік лагерьге кетемін, одан кейін бір кішкене жұмыстарым болуы мүмкін. Вообще почти бір 2 аптадай мен дейтін ютубта жоқ боламын. Если қаласаңыздар, мен дейтін вообще не түсірейін, достар, влог түсірейін, влог күтіңіздер. 2 аптадан кейін, 2 аптадан кейін почти менде дайын болады, иә, или түсірмеуім де мүмкін. Вообще, достар, вообще, достар, подписаться етіңіздер, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Әрине, достар, бір азғантай мәлімет, 1 минут болған ғой түсіріп жатқан, монтаждап та керек емес бұл нені. Вообще, достар, сіздің Санчо деп айтпай ақ қояйын. Вообще 2 аптаға сол үшін жоғалып кетемін мен дейтін, лагерьге кетіп қаламын ше, 10 күндік. Мен келгенше енді бір 20 подписчикті жинап қойыңдар. Давайте. Па.